біз мамандықты таңдамаймыз. Бізге барлық балалар бірдей. Студент маман атанады, ол қандай да бір қайтару керек бола ма? Жайдан жай ештеңке берілмейді. Маған сеніп, мына қаражатын бөліп жатыр. Менде кішкене жауапкершілікпен маған қарай. Менің де балам осындай бір қоғамның бір кірпіші болып қалануына жақсы бір мүмкіндік болады. Сайттарыңызға кірсек, барлық ақпаратты алып отырмыз. Ерекше бір дәрі-дәрмектер бар. Ол жерде пациенттердің аты жөндері бар. Қабат деген момент ол жаңағы 5 жыл отработкасы бар. Біз анау ауылда отырмыз. Мынандай мәселе келу мүмкін емес. Қазақстан халқына қоры қаражатты қайдан алады? Бизнес өкілдері ақшаларын санау біледі. Қаражаттың барлығын сол жаққа жұмсап қойып, біз Қалай кірдіңіздер сіздер бұл жобаға? Өтірік айтсам, мен ойлаймын, түрінде көрініп тұр өтірік екенді. Балалардың уже көзқарасы басқаша. Қазақстандық біздің жастар грант алу үшін өздерінің эсселерін жазып, өтінімдерін жазып өткізеді екен. Бізде енді эссе мәселесі болған жоқ, бірақ енді бізде біраз категориялар болды ғой. Енді ауылда мектепті бітірген, ол енді айтамыз ғой, әлеуметтік неде аз қамтылған отбасылар. Енді өзінің мүгедектігі бар ма, жоқ, мына жанұясының балалардың арасында бір мүгедектігі бар болса, біз түсінеміз ғой, бүкіл қаражат, жанұяның қаражаты соған кетеді, сол балаға. Енді қалған балалар қалып қалмасын деп біз осындай грант. Бірақ енді бірінші бастағанда бізде проблема не болды? Оның біздің енді жұмыс кішкентай болған соң, оның құжаттарының барлығын қабылдап, реттеп, оның ішінде барын қарап шығу мүмкін емес болды. Сонда Олжас Құдайбергенов мырза айтты. Мен енді Тайбурыл деген нем бар, платформам, жалпы біз жыл сайын етеміз, біз онда көмектесек деп. Бірақ енді бүкіл Қазақстаннан заявкаларын жіберген соң, оларды көміліп қалды. Бірақ енді оның әртүр деп, оның арасынан барлығын реттеп шығып, гранттарды бердік. Бірақ біз түсінгеніміз, мәселе мына жоғары оқу орындарының да барлығымен емес, мемлекеттік грант алып отырған жоғары оқу орындарымен ғана келісім шартқа отырдық. Өйткені олардың рейтингтары жоғары, және де енді ол да бір көрсеткіш қой, мына оқуға түскен бала 4 жыл мына тұрақты жоғары оқу орнында оқып, білім алып бітіреді деген. Өйткені қалғандардың білім, мына мемлекеттік грантта алмай отырған жоғары оқу орындарының любой моментте лицензиясын алып алу мүмкін да. Өйткені енді сапасы жоқ қой. Сол үшін біз ондай мекемелермен отырған жоқпыз келісім шартқа, біз айттық. Сондай бізде енді жыл сайын кішкене өзгеріп тұрады саны, бірақ осы жылы бізде 94 грант, 94 жоғары оқу орны, университеттер. 94 университеттен. Қандай мамандықтар бойынша? Біз мамандықты таңдамаймыз. Өйткені көмек болған соң, енді әр баланың өзінің бір желаниесі бар ғой, арманы бар. Өзі енді осындай маман болам, осындай енді таңдадым деген соң, біз оған кіріспейміз. Бірақ кейбіреу айтады, сіздердің гранттарыңыздың алған балалар біраз уақыттан кейін госгранттың мәселесі нетіп жатады ғой, кішкене жылжып жатады. Сонда сол балаға берейік десек, ол сіздердің гранттарыңыздан шыққысы келмейді. Өйткені мемлекеттік грантты оқып жүрсең, сен жаман баға алып отырсаң, саған стипендия бөлінбейді. Біз мысалы оған привязка жасамаймыз. Онда шектеу жоқ сіздерде? Бізде шектеу жоқ, біз гарантированно 40 000 теңге ай сайын стипендиясын береміз. Содан мен Әуезов университетіне барып, сол грант иегерлерімен кездесіп, енді біз барған жерімізде міндетті түрде айтамыз, біздің студенттерімізді, біздің балаларымызды жинап беріңіздер. Барып, танысып, біраз ақпарат беріп, қандай сұрақтар бар, соның барлығын реттеп, бір кездесу өткізіп алайық. Өйткені көбісі түсінбейді ғой. Грант алдым, Қазақстан халқына, ол не қор, әртеуір, ол мәз болады алғанына, мәз болады біреу төлеп жатқанына. Бірақ ол кім, не, қалай, ақпарат жоқ ешқандай. Болмау керек. Әр адам өзінің
істеп жатқан ісі ма, оқып жатқан мәселесі ма, көмек беріліп жатқан несі ма, оның барлығы нақты білу керек та ақпаратты. Өйткені ол мына Қазақстан халқына қорының өзінің ғана жай қаражат емес қой, ол беріп жатқан демеушілер бар, ірі компаниялар бар да. Оның барлығын ақпаратын білсе, ол да кішкене жауапкершілігі болады. Мына пәленбай адамдар маған сеніп мына қаражатын бөліп жатыр, мен де кішкене жауапкершілікпен оған қарайын. Ол тек қана мына аспаннан түсіп жатқан бір нәрсе емес. Дұрыс айтасыз. Содан біз кездескенде маған проректор айтты: білесіз ба, Ләззат Алтынбекова, сіз қазір аудиторияға кіріп баратырсыз, бізде 2-3 бала бар, оларға қазір мемлекеттік грант уже қарастырылып, артылған санын осы балаларға берейік деп келісім шартқа отырайық десек, олар айтады: жоқ, біз Қазақстан халқының қорының грантынан шықпаймыз. Содан не істейміз енді білмеймін. Жылатып та айттық, күліп те айттық, не істейміз деген. Сосын мен күліп айттым: жарайды, мен қазір уже кіріп баратырмын, бір нәрсе қылармыз. Барлығы адамға сынақпен беріледі. Жайдан жай ештеңке берілмейді. Қазір сіздердің араларыңызда 2-3 бала бар дедім. Аттарын білмеймін. Сол үшін айтпаймын. Бірақ мен кіріп баратқанда маған ақпарат берді да дедім, вуздың өзі. Енді айтайын дегенім, сіздерге барлықтарыңызға бір сондай мүмкіндік беріліп отыр. Ол мүмкіндік мықты, жақсы, күшті. Бірақ кейбір 2-3 балаға екінші мүмкіндік беріліп отыр. Менде 2 мүмкіндік бар, менде таңдау бар деп отырған ол дұрыс емес. Әр қайсымыз жақында жүрген, мен сияқты қиналып жүрген бір адамның мәселесін мен де ойлап жүруім керек та. Маған екінші мүмкіндік беріп тұр ма? Мен айтуым керек: жарайды, мына мемлекеттік грантқа өтейін. Ал енді кім қалып қалды? Ешқандай шанс болмады. Хотя бы соған бір орын босайды. Солай бір-бірімізді ойлап жүрсек, біз жалпы азақпыз ғой, 20 миллионбыз. Солай бір-бірімізді ойлап жүрсек, әр қайсымыздың бір мүмкіншілік, бір шанс болады. Біреуге жасаған жақсылығың ғой. Ал барлығы маған ғана болсын деп, өз қарабасымды ойлап отырсам, түбінде маған да жақсы болмайды ол. Өйткені барлығы адамға сынақпен беріледі. Қалай сен өзіңнің адамгершілігіңді, қалай сен өзің өмірде қарастырып реттейсің. Соның барлығы ол өте маңызды мәселе. Содан мен үстіп айтып, күліп, ойнап, сұрақтары болды, шығып кетіп, барлығымен қоштастым, суретке түстім. Енді машинаға отырып екінші объектке бара жатырмын. Ол жерде ашылу болу керек. Сол жаққа, сол Шымкенттің ішінде жетіп баратқанда маған қоңырау шалып телефонға. Алло десем, сол проректор айтады: Ләззат Алтынбекова, мен сіздің айтқан сөзіңізді естіп, не то что студенттер, мен өзім көзім жасым толып кетті. Қалай сіз батырып жеткіздіңіз дейді да, ұрыспай. Мен ойладым, не деген керемет. Сіз кетіп қалдыңыз, мен өзім кабинетіме кіріп едім, ана 3 бала келіп тұр дейді. Айтты: біз келісім шартқа қолдарымызды қоюға дайынбыз деп. Соған айтады: рахмет сізге. Жүрекке жеткізе білгенсіз ғой деп. Мен айттым, ол маған рахмет емес. Мен айттым, біздің түсінігі мол жастарымызға рахмет. Өйткені адамның вообще түсінігі болмаса, 10 рет айтсаң да, ол ешқашан түсінбейді. Жарға айтылғанмен бірдей ғой. Сонымен сондай мәселелер болады. Енді ол жыл сайын біз 850 грант бөліп отырмыз. Енді көбісі айтады, қалада тұрып жатырмын, жағдайым андай бұндай дегенде. Біз енді көбінесе ауылды жерге көңіл бөлеміз. Дұрыс, Енді қалада оқып жатқан жастар болсын, балалар болсын, олардың мүмкіншіліктері көбірек. Ауылға қарағанда. Ал енді ауылда қарапайым мектепте бітірді, жалпы ешқандай мына кружок мәселесі деймін да, онда енді дамыту мәселесін енді қолжетімді болмаған соң шанстары төмендеу. Оның енді өзінің мүгедектігі бар болса, немесе бір қарындастардың сондай жағдайы болса, жалпы осы отбасыға қиындау. Сол үшін біз мына 4-5 өзіміздің ішінде несі категориясы бар. Солардың бәрін жазғанбыз. 94 сол жоғары оқу орындарымен
вуздармен 94 вузбен келісім шартқа отырдық. Енді оқу ақысын төлейміз 1 миллионға дейін. Өйткені біз мына вузға түс, или мына вузға түс деп айтпаймыз. Бала өз таңдайды. Жоғары оқу орнының өзінің талаптары бар. Енді қалғанда нелерін бәрін тестілерін өтіп жатса, біз оның ақысын төлеп, және де 40 мың теңге ай сайын стипендиясын төлейміз. Бұл не қайтарымсыз ба? Қалай іріктеледі бұған студенттер? Студенттер осы іріктелгенде әр жоғары оқу орнының өзінің комиссиясы бар ғой, қабылдау комиссиясы. Қабылдау комиссиясының біздің критерия бойынша өткізген құжаттарын қарап отырады, өздері комиссионна шешеді, шешім қабылдайды. Солар шешім қабылдайды. Шешім қабылдайды да бізге протоколға қолдарын қойып, бүкіл құжаттарын пакеттермен бізге жібереді. Олар бізге жіберген соң, біз әр жоғары оқу орнына квота бөлеміз. Мысалы, бір вузға 10 орын, бір вузға 5 орын, 7 орын дегенде. Олар сол квота бойынша протоколға қолдарын қойып, бүкіл құжаттарын жинап, критерийға сәйкес осындай ұсыным деп бізге жібереді. 4 жыл оқиды ғой? 4 жыл оқиды. 4 жыл оқу ақысын төлейміз, және де жаңағы стипендиясын. Жалпы біз қоғамдық қормыз. Қоғамдық қор жұмыс жасайды, сол уақытқа дейін қанша уақыт қаражат түсіп тұрады. Демеушілерден, спонсорлардан демекші. Ал енді бұл енді мемлекеттік орган емес. Әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Енді жақсы болсын, бірақ енді мына басқа жағында қарастыру керек қой. Қандай риск, қауіп бар дегенде. Мысалы, бір күні қор жабылса, қазіргі кезде оқып жатқан балалардың олардың да уайымы болады да, ертең күні қалай болады, келесі жылы төлене ме, төлемей ме. Солай гарантия болу үшін біз эндаумент қор құрдық. Қандай тамаша. Эндаумент қор құрып, ол жерде біздің кәдімгідей эндаумент қордың өзінің басшысы бар, мамандары бар дегендей. Сол мына модель бойынша 40 мың теңге ай сайын әр студентке, және де оқу несін барлығын санап, финансовый блок барлық калькуляциясын шығарып, керекті қаражатты эндаумент фондқа аудардық. Бұл енді гарантия, және де эндаумент қордың біздің уставы бойынша, жарғысы бойынша барлығы жазылып отыр. Мына оқып жатқан балалардың қор Қазақстан халқына жабылса да, мына мойындарына ілінген міндеттердің барлығын атқарып, аяғына дейін жеткізіп, бірақ тамамдау керек. Сол үшін біз студенттермен кездескенде ол сұраққа да жауап бердік. Біз эндаумент қор құрдық. Сіздерге гарантия бар, ешқандай қауіп жоқ, ешқандай риск жоқ. Сіздерден тек қана жауапкершілікпен жақсы оқып, білім алып, күнделікте қазір ақпарат көп қойды. Өзіңді дамытам десең де, ондай мүмкіншілік бар. Соны ойлаңыздар. Өйткені жақсы маман болып, мен осы маған берілген шансты өзімнің өмірімде, өзімнің мемлекетіме, өзімнің өңіріме еңбегімді қосып, өзімді үлесімді қосам дегенде осындай. Тамаша, керемет грант екен. Енді сіздер 4 жыл қамтамасыз етесіздер, осындай балаларға тамаша мүмкіндік беріліп тұр. Бала бітіреді, студент, маман атанады. Ол қандай да бір қайтару керек бола ма? Мысалы, болашақ бағдарламасында сен шетелге барып 2 жыл білім алып келгеннен кейін, сен міндетті түрде мемлекетке қайтып ораласың да, 5 жыл оның отработкасы бар. Сіздерде сондай талап ереже бар ма, әлде бұл еркін ба? Қараңыз, біз ол мәселені де ойладық. Біз ойладық, енді біз мемлекеттік орган емеспіз, бірақ мына балаларға беріліп жатқан мүмкіншілік, ол бір шектеу, қайтару мәселе болмасын. Олардың ойында жақсы оқу, және де өзімнің үлесім мемлекетіме қосу. Өйткені бұл деген, мына бартер емес, бір какой-то лизинг мәселесі емес. Біз саған көмектестік, сен ол қаражатты қайтарып беруің керек емес. Ол жалпы былай болу керек. Маған мүмкіншілік берді, шектеу ешқандай қойылған жоқ, бірақ қана мақсатым бар, жақсы білім алу, және де мемлекетіме өзім үлесім қосу, және де оның ойында отырады.
маған бір уақытта сондай көмек берілген болған. Иә. Мен де өзім ойланайын, Бір пайдам тигізейін деп. пайдамды тигізейін. Өскенде жақсы мықты маман болып, жақсы қаражат алып жатса, неге біреуге грант мәселесін бөліп бермеу? Вот, міне Өйткені әңгіме қайда жатыр. мен өсіп жатып, өніп жатып не көрем, қандай тәрбие алам, мен соны қайтарғым келеді. Әр адамның сондай ойы бар. Дұрыс айтасыз. Сол сондай оймен біз жалпы осы көмекті нақты көмек қылып берейік. Бір міндет қылып, бір нәрсе қылып бермей, нақты көмек, нақты шанс қылып берейік. Керемет жоба, керемет бастама екен. Қазір ойлап бір жағынан қызғанып та, қызығып та отырмын. Бізде ондай болған жоқ. Бізде ондай болған жоқ. Бізде өзі оқу ағарту, қазіргі оқу ағарту министрлігі, ол кезде білім және ғылым министрлігі ұйымдастыратын олимпиадаға асасы, пәнаралық олимпиада болады. Сосын Сүлеймен Демирел атындағы КТЛ екеуі бірігіп ұйымдастыратын түрік олимпиадасы болатын, 5 бағыт бойынша өтетін. Мен өзім соның түлегімін, былай айтқанда сол олимпиадаға қатысып, соны СДУ-ға грант ұтып алған 11-ші сыныпта. Бізде тек қана сондай мүмкіндік болды. Кәдімгідей Сіз КТЛ системасында оқыдыңыз? Жоқ, КТЛ системасында ол, бірақ КТЛ-дің оқушылар қатыса алмайтын оған. Оған қарапайым мектептің оқушылары қатысатын, бір тиімдісі. Енді жаңа сіз айтып отырсыз, оның ешқандай қайтарымы жоқ. Бала, яғни алаңсыз, қорықпай, баланың мойнына ешқандай міндеттеме артылмайды. Яғни ол нақты сеніммен білім ала алады. Ар жағында бәрібір оның ойында болады. Маған кезінде осындай жақсылық жасалған, мен де соны өзім кейін бір пайдам тигізейін, осы елім көркеуіне, қай салада болсын, сол саланың әдемі жақсы нәтижеге қол жеткізуіне. Сіздердің мына мүмкіндіктеріңіз тамаша деп ойлаймын. Қаншалықты бұл грант туралы көп білетін негізі? Баққа қаншалықты шығып жатсыздар? Ақпарат көзін қалай таратасыздар? Бізде жалпы ақпаратты тарататын, енді оқуды бітіріп жатқан бала, ол біріншіден өзінің университетке барып ақпарат іздейді. Иә. Сол жерде мына қабылдау комиссиясының міндетінде ақпаратты жеткізу. Бар демек. Иә. Жайдан жай барлық жерде жариялау ол мүмкін емес, өйткені барлық ақпаратты нақты түсіндіріп бере алмайсың да. Ол жерге барған соң мына бала өзінің сұрақтарын қояды, жауабын алады. Қандай критерий, ол критерий бойынша қандай құжат алып келуім керек, қалай растауым керек дегендей. Соның барлығын жеке-жеке мына комиссия барлығын нақты егжей-тегжейлі түсіндіріп беріп, әкелген құжатын тексеріп беріп, дұрыс емес, бұрыс емес дегендей мәселесін айтып беріп, содан бірақ бүкіл пакетін жинап береді. Сол үшін біз ойлаймыз, енді ол нақты арналған аудиторияға болған соң, олардың да баратын бір есігі бар, әйтеуір сол университет. Ауыл балаларына жасалып жатқан мүмкіндіктердің саны қандай керемет, қазір жақсы мүмкіндіктер жасалып жатыр. Кеше жақында STEM академиясының қолдауымен де Бала арман деген деректі фильм шыққан болатын. Сол жерде енді ауылға бардық, көрдік, балалармен жеке таныстық. Сол кезде мені ерекше бір шабыттандырған нәрсе, балалардың бір көзіне от бар. Балалар өте ширақ. Қаланың баласынан кем түспейді. Басы бозбаса кем түспейтіні анық. Яғни ол тек қана көп ойлайды, ауыл болғаннан кейін, үйдің тірлігіне олар ширақ болып келеді. Көбінің үйінде мал ұстайды, қораға барып келіп жатыр бір балалар, малды алып келіп жатыр. Кейін үйдің тірлігі бар деп жатыр, қыздар айтып жатыр, мен сіңіліме қарауым керек, ініме қарауым керек. Біз кастинг ұйымдастырдық қой балалардың арасында, кастинг ұйымдастырдық, сосын бір қыз келіп, апай кешіріңіз, меге бара берсем бола ма дейді. Мен айтам, бұл керемет мүмкіндік қой, сен тыңдап көрейік, мүмкін сен бізге ұнап қазір фильмға түсіп қаларсың деп. Жоқ апай, менің артымнан 4 сіңілім бар еді дейді. 4 сіңіліме қарауым керек. Сосын сен жалғыз өзің қарайсың ба десем, жоқ мамам бар, мен мамама көмектесуім керек дейді. Кейін ұстазынан сұрадық, мына баланың үлгерімі қалай десек, таза 5-ке оқиды екен. Сонда мен таң қалдым. Яғни ауылдың балалар бәріне үлгереді. Яғни оларда нағыз тайм менеджменттің прям нақты қалыптасқан балалар ғой. Былай айтқанда олар үйдің шаруасында, мектептің де, спорт жағынан да өте ширақ екен. Сосын көріп, тек қана сол бір оларды ұстап тұрған нәрсе сол мектептегі жаңағы тамаша жиһаздар, сосын керемет мүмкіндіктер, жаңа студия, кончарный нелер ашып беріп жатырмыз, сосын физика, химия кабинеттеріне әртүрлі құрылғылар келіп жатыр. Соларды алып келгеннен кейін балалармен тағы бір рет кездескенде балалардың уже көзқарасы басқаша.
Мен айтайын дегенім, мына бір адамға көңіл бөлсе, шынайы ниетпен, ол адам мына лампочка сияқты жанады. Жанады, иә. Ол мектептегі балалар неге көздері жанады? Өйткені олар көріп тұр, бізде керек екенбіз ғой, бізге де жасалып жатқан жақсылық бар екен ғой. Олар осыны сезіп, адам өзінің керектігін сезсе, адамның көзқарасы өзгереді. Иә. Адам өзін басқаша сезінеді. Мен ойлаймын, осы біздің ауылдағы мектептегі жобаларымыз барлық ауылдағы балалардың сол көздерін жандырады. Ауылда барлығымыз өстік қой енді. Ауылда бірінші мәселе ол еңбек. Ауылда не жақсы үйретеді, ол еңбекке үйретеді. Өйткені үйде әжең бар, атаң бар. Олар барлығы қарап отырады, ананы былай жаса, мынаны бүйт, ананы сөйт. Қалған мәселені үлгеруің керек та. Бастысы өзің әйтеуір жауапкершілік мәселең бар. Дысты жуып, огородтен етіп, ана малдың астына қораға бірдеңке, жемі бар, суы бар дегендей. Соның бәрін үлгеруің керек та, қалғандардан қалып қалмауың керек. Сол мына нақты дамытатын, көзқарасын өзгертетін өмірге деген осы жоба мектептердің. Өйткені барып көргенде тек қана балалар емес, мұғалімдердің де көздері жанады. Бір үміт сәулесі пайда болғандай. Мен бір мәселе айтайын, мына енді су апаты болды ғой. Су апаты болғанда енді барлығы анда-мында жүгіріп жүрді. Біз енді гуманитарный көмек ондайға кіріспейміз да, өйткені жалпы бізде қорлар көп қой. Қайырымдылық жобаларына қатысатын, көмектесетін. Біз ең қиын нәрселерді аламыз. Мына барлығы реттеліп болған соң, жалпы мына айтамыз ғой, қандай шығын, кім қандай зардап шекті, қандай мәселе дегендей, облыс әкімдеріне бардым мен 5 өңірге кездесіп. Сол кездескенде айттым, ең қиыны ол не? Ең қиыны біздің халық үйсіз қалды. Жарайды, онда үй мәселесі, значит, құрылыс, значит, біз салуымыз керек дегендей. Бірақ бізде бір талап бар болды. Біз айттық, қалаға салмаймыз. Ауылдың өзіне. Біз тек қана ауылдарға барамыз, ауыл аудандарда. Енді көп жерде логистикасы ұзақ. Мысалы Қостанай облысының, Қостанай орталық қой енді, Қостанайдың өзінен мына зардап шеккен ауылдың арасында 700 километр. Жол жоқ дейді. Біз айттық, біз барамыз. Біз көруіміз керек, зардап шеккендермен кездесуіміз керек, жалпы айтуымыз керек, көмек көрсетеміз. Солай енді барып жүргенде Қостанайға келетқанда маған айтты, Қостанай ауданы бар, Алтынсарина ауылы. Сол жерге кіріп шықсаңыз, сол жерде де зардап шекті. Деп барсам, енді палатка құрылып қойған, военный палаткалар бола ғой. Соның ішінде әйтеуір шай қайнап жатыр, булочка, бір варенье, бір нәрселері бар екен. Олар мені көріп, ой, отырыңыз шай ішіп, мен айтып, ой, сіздердің тамақтарыңыз жеп кетпейін деп күліп, жоқ, ол шай бәрімізге жетеді деп. Көңіл кең, бір кісі жүгіріп келіп маған айтады, сіз Қазақстан халқынасыз ба? Я говорю, десем, мен ойладым, қазір үй сұрай ма деп. Деп қарап қалсам, ол кісі айтады, мен ана мектептің директоры болам дейді. Біз білеміз, сіздерде мықты жоба бар, мына тірек мектептері, біз оны армандағанбыз. Енді осы жылы сол сіздердің тізімдеріңізге кірген болатынбыз. Енді мына үйдің мәселесінің барлығын білеміз, сіздер қазір құрылыс бастайсыздар, қаражаттың барлығын сол жаққа жұмсап қойып, біз қалып қалмаймыз ба дейді. Біз сондай армандадық, енді уайымдап жүрміз дейді. Ойбай, уайымдамаңыздар. Ол мына бұндай жағдайға біз айтамыз ғой, енді ЧС деп. Біз оған бөлек қаражат. Мына біздің бағдарламамыздың бекіткен қаражаттары бөлек. Сіздер тізімге осы жыл кіріп тұрсаңыздар, міндетті түрде ол болады жоба. Жүзеге асырылады ғой. Жүзеге асырылады деп, о, жақсы болды деп солай қуанып жатыр да. Сөйтсем, кәдімгідей дайындалады олар. Кәдімгідей армандайды. Мұғалімдер, директорлар барлығы жұмыл. Мына осы жобаға кірсе екен деп. Сонда мен ойлап жүрдім,
не деген мықты мына директор. Жаны Қараңыз, ашып тұрған. барлығы да үй мәселесін, бір мәселесін етіп жүрсе, бұл кісі директор мектебін Білім. ойлап жүр. Білім. Содан мен ана ауылдың әкімінен сұрап жатырмын. Ой, директорыңыз осындай, соған маған айтып жатыр да. Осы мектептің отопление мәселесін мына төменгі цоколь этаж дейміз ғой, сол жерде жаңадан пеш қойыпты. Пеш қойғаны енді 1 жыл болды ма, сондай болған шығар енді арасы. Сонда айтады да, судың барлығы мектеп жаққа бара жатқанда, мектеп ұжымы барлығы мектепке жүгірді дейді. Жүгіріп барып, мына 1-ші этаждағы, 1-ші қабаттағы бүкіл жиһаздарын өздері көтеріп үстіңгі этаждарға. Су кірсе мектепке, мына жиһаздардың бәрі быт-шыт болады деп, қандай жүгірген, үйлерін өздерін тастап кеткен да, мектепке жүгірген. Сонда ана директор енді біледі ғой, ана цоколь этаж, енді астыңғы этаж нетіп тұр ғой, енді однозначно су сол жаққа барады деп, ана пешті ойлап, не істейін деп білмей, алғанда ана монтажный пена бар ғой, соның барлығын шашып тастаған ғой есіктің сыртына. Мықтылап тұрып сондай шашқан, бір тамшы су кірмейді. Мәссаған. Мен айттым, мынандай мектептегі ұжымдары жаны ашитын, мына сонда үйлер ақып кеткен, үйлері қирап кеткен, бірақ олардың басты мәселесі мектеп болған. Біздің аудандарда сондай керемет азаматтарымыз, азаматшаларымыз, сондай оқиғаларды естисің де ойлайсың, қандай жақсы. Жалпы біздің халқымыздың ниеті қандай жақсы деп. Соған қуанасың. Содан енді мына көбісі айтады, мына мектептерге біз кіре алмай қалдық. Енді біз айтып жатырмыз, былай Қазақстан бойынша қарасақ 166 аудан орталығы бар. Және де 27 моноқала бар. Енді оның саны 191. Бүгінгі күнге енді серіктестерімізбен ризамыз, 135 мектепті құрал жабдықтарын алып беріп бәрін реттедік. Оның өзі мысалы бүгінгі күнге 33,5 миллиард Қазақстан халқына қорының жұмсаған қаражаты. Бірақ бұл жерде мен түсіндіріп кетейін дегенім, мына біздің серіктес, фуро дейміз ғой, оларға біз бірде-бір тиын қаражат аудармаймыз. Біз жалпы ешқай серіктестерімізге ешқандай қаражат аудармаймыз. Өйткені ол серіктес. Ол осы жобаға өзінің үлесін қосу керек. Ол оператор, интегратор мәселеде. Мына акиматпен жұмыс жасап, мектептің ұжымымен жұмыс жасап, ремонтын қарастырып, әр мектеп әртүрлі ғой. Бала саны қалай, білімі қалай, мына келіп жатқан жиһаздардың барлығын, құрал жабдықтарын дұрыс құрастыру, дұрыс орын реттеу, соның барлығына жауапты солар. Енді командалары мықты. Өйткені Қазақстан бойынша білесіз ғой, енді ауыл аудандарға жету де оңай емес. Бүкіл мына административный дейміз ғой, әкімшілік расходтардың бәрі өздерінің мойындарында. Командировкалары бар, анаусы бар, барлығы бар, жалақысы бәрі. Біз оған кіріспейміз. Ол солардың үлесі. Біз жақтан енді сол барлық құрал жабдықтарды алып беру. Қалай кірдіңіздер сіздер бұл жобаға? Бұл жобаға болғанда енді бізге жалпы біздің сайтымызды енді барлығы біледі. Ол жерде бізде ашық түрде бәрі жазылған. Әр заявканың өз нұсқасы бар. Қалай толтыру керек, қалай ұсыныстың барлығын жазу керек, калькуляциясы бар, барлығы бар. Бірақ біз стартап жобалармен байланыспаймыз, біз қарастырмаймыз. Өйткені біздің тұжырымдамамыз бойынша әрлық стартап мәселе, оның рискілер көп. Стартап деген жақсы, ол пока ойдағы мәселе, оны бастасаң, ертең күні бір нәрсе болмай қалсаң, жарайды енді болмай қалды деп. Ол біз жақтан қаражат жұмсалады ғой. Сол үшін біз ертең күні біздің донорларға айта алмаймыз. Біз пәленбай стартапты бастап едік, болмай қалды. Жабылып қалды, ондай болмау керек. Әр тиынның өзінің сұрауы бар ғой. Сол үшін бізге келген жобалар жалпы әлеуметтік мәселені системалық түрде шеше алатындай жобалар болу керек. Ауқымды, маңызды. Мына форо бізге бірінші өтінім заявкасын жіберді ғой. Біз қарастырдық та, және де оның тарихын сұрастырдық. Олар енді өздерінің 5 ауылдарында 5 жыл бойы
мына Серік Толықбаев мырза өзінің қаражатын бөліп мектебіне олар айтады ғой песочница сияқты эксперименттер жасап отырдық деп. Әр өзі ауылдағы мектептерде өздерінің эксперименттерін өткізіп бір нәрсесі жақсы болды, бір нәрсесі болмай қалды, оны реттеп, оны басқаша жасап дегендей. Соның барлығын қарастырып модель шығарды. Модель шығарғанда біз оны қарастырдық. Ол қай методология, методика барлығын, Енді мына Назарбаев зияткерлік мектептерінің білімін және де методологиясын бәрін білеміз ғой, енді олар уже мықты екендерін олар дәлелдеп қойған. Дәлелдеп барлығын реттеді. Көптеген балалар ол жаққа түсу арманда, ата-аналар да арманда. Бірақ кішкене бұл система басқалауда, олар енді ең мықты оқушыларды өздеріне тартады, өйткені олардың талаптары сондай жоғары. Ол мәртебе ғой, әр оқушының сол жақта білім алуы. Біздің система Қазақстан халқына, біз балаларды бөлмейміз. Барлығына ортақ. Мынау дарынды емес, мынау білімі мол, мынау ондай емес, ондай бізде жоқ. Бізге барлық балалар бірдей. Сол үшін біз сол системаны сол жағынан көрсетейік дедік. Біріншіден, барлық балалар бірдей. Әр балаға мүмкіншілік бірдей болса, әр баланың өзінің таланты бар. Әр баланы ашу білу мүмкіншілік болу керек та. Сол үшін не керек? Біріншіден мектеп, жақсы мықты ұжым, жақсы мықты ұжымды әр мұғалімнің білімін дамыту үшін осы жерде мықты серіктес, ол сол Назарбаев зияткерлік мектебі. Өйткені олар өздерінің методологиялары бойынша әр мұғалімді оқытып, әр мұғалімнің білімін арттыру мәселесін жүргізеді. Олар жаңа бір деңгейге шығарып беретін сияқты. Олар жаңа деңгейге болғанда, олар мектепке кіріп, әр мұғалімнің өздерінің тестілері бар. Ол тест сынақ үшін емес, жалпы көру керек. Физика пәнінің мысалы деймді, мұғалімнің қай жерінде білімін жетпей жатқан мәселелері бар, соны бірінші жеткізу. Өйткені базовый өзінің беріп жатқан пәнінің несі бар да, показательдері. Соны дұрыстап болған соң, жалпы ары-қаратай дамыту мәселесі. Өздерінің методикаларын, методология бойынша бәрін енгізу. Сол жұмыс, ол бір күндік жұмыс емес. Сол үшін Назарбаев зияткерлік мектебі оларға өте мың алғыс енді. Өз білімдерін 30 жыл, 20 жыл жинаған тәжірибелерін қазіргі кезде біз айтамыз ғой, трансляция. Соның барлығымен бөлісіп жатыр. Ол өте сондай маңызды шешім. Өйткені мына әр ұжым олай жасай алмайды. Бірақ осы ұжымның несіне мен ризамын. Енді тек қана білім мұғалімге берсең, айтады ғой, қолына да бір нәрсе беру керек. Өйткені оны балаға жеткізе білу керек. Ойын түрде, басқа түрде, эксперимент түрде, мысалы да. Теория мен практика әркез қатар жүреді ғой. Сол жерде біз осы барлық құрал жабдықтар. Осы мәселе. Екінші мәселе, ол енді мына балалардың тек қана пәндік білім емес, басқа да даму мәселесі болу керек та, жан жақты. Сол жерде біз мына әртүрлі кружоктар болсын деп талап қойған болатымыз. Сол үшін біз мына швейный цех дейміз, столярный, гончарный, телестудия, әртүрлі мәселе. Өйткені балалардың жүрген жерде айтамыз ғой енді, ауылды жерде мектептен басқа барар жері жоқ. Мына жалпы қалада тұрып жатқан балалардың енді ол баратын жерлер көп қой. Мүмкіндігі де көп қой. Әртүрлі да, балалар сарайы бар. Басқа да жерлер бар. Әр нәрселерді енді дамайын десең, бұл жерде енді, пожалуйста, любой цвет вкус дейді ғой. Сол балалар қазіргі кезде мұғалімдер айтады, демалыс күндерде мына балаларды мектептен шығарып сала алмаймыз, өйткені олар демалыс күндерде келеді. Сол мәселе, мен ойлаймын, қазіргі кішкентай ғана көрсеткіштер 1 жыл өтеді, 2 жыл, 5 жыл, 10 жыл өтеді. Қандай үлкен
Нәтижеге алып келеді, нәтижелер иә. алып келеді мемлекет үшін. Мгм. Енді осы жақта біз енді көп жұмысты әлі жүргізіп жатырмыз. Бірақ мына жинақы, ауылдық жинақ мектептер бар ғой, шағын жинақы мектептер. Осы мәселені айтайын деген Ақтөбе облысының енді өздерінің ұсыныстары болған. Және мына өзінің тірек мектептің де мәселесі сол ғой. Тірек мектеп кім үшін болу керек? Шағын жинақы мектепке тірек болу керек. Сол мәселенің о жерде де енді көптеген жұмыс өткізілді. Мына білім ағарту министрлігінің тарапынан, біздің тарапымыздан, біздің серіктестердің тарапынан, облыс әкімшілік тарапынан, мұғалімдердің өздерінен де көптеген сондай жұмыс жүргізілді. Енді оның да нәтижесін көрдік. Жалпы Бектенов мырза өзінің іс сапарына барғанда Бадамшаға барып, сол мектептің көріп мәселесінде қалай шешіліп жатқан тірек мектептер және де байланыс болып жатқан мына шағын жинақы мектепті ол кісіге өте ұнады. Өйткені мектептен шығып баратқанда көңіл күйі және де айтқан сөзі жақсы жоба, жалғастырыңыздар, осылай көмектесіңіздер деген ол сондай бір баға болды да. Және де оның енді қорытындысы мен айтайын дегенім, мына біздің мемлекет басшысы да Хромтауға барғанда, біздің Хромтаудағы мектебіне барып, көріп, ол кісінің де көңіл күйі, мына балалармен түсіп жатқан фотоларды, видеоларды көріп, біз де риза болдық, өйткені көрініп тұр, ұнаған. Біздің президентіміз көп нәрсе айтады ғой, иә? Білім сапасын көтерінде, ауылда ма, қалада ма, маңызды емес, қай жерде бала оқып жатыр, бүгінгі заманына сай білім алып даму керек. Және де екінші мәселе айтып жатады, мына спорт мәселесін. Президентіміз айтады ғой, мына массовый спорт, балалардың спортын барлығын дамыту керек дегендей. Осы мәселе туралы да жобаларымызды айтып бердік. Бірақ біздің президентіміз ешқашан мына ерекше балаларды ұмытпаған. Ол кісі ерекше балаларға да талап қойып жатады. Мына оңалту мәселесін жоғары деңгейге көтеру керек деп. Бізде енді бұл салада да көптеген жобаларымыз бар біздің серіктестерімізбен. Бірақ біз президент айтып жатқанда тыңдап отырамыз да, өйткені ол кісінің ақпараты бүкіл мемлекетте не болып жатқанын барлығын реттеп қорытындысын шығарып отырады ғой. Мына оңалту мәселесі ерекше балаларымыз ауылдарда да, аудандарда бар. Соларға бір қадамдық жақында болу керек деп. Сапасы да мына жақсы деңгейде болу керек деп. Біз қазір енді аудандарда да оңалту мәселесін шешіп жатырмыз, жақсы орталықтарда ашып жатырмыз. Мына бізде өзіміз іздеп ақпаратты мына білім ағарту министрлігінен де алған болатымыз, жалпы жинап, бізде ерекше балаларға арналған Қазақстан бойынша 99 мекеме бар. Интернат мәселесі бойынша сондай. Бірақ қалада да бар, ауылда, ауданда, барлық жерде, облыстарда. 99-ның номер 1-ші Астанада бар екен, жаңа мектеп. Болат Бедахметұлы айтты. Біз сол мектепке барып көрейік. Жалпы жаңа болған соң, мына біздің енді Ақорда мәселесі да, енді айтамыз ғой, мына Астанамыз енді бір ең мықтылары Астанада мекемелер. Сол көрейік, қалай, іші қалай, балаларға қалай жасалынған деп. Соған бардық, директор де жақсы сондай қарсы алды бізді. Үлкен ғимарат, барлық кабинеттерін көрсетіп, барлығын түсіндіріп шықты да, біз өзімізге, бұл былай екен ғой, модель осындай болу керек екен ғой деп, біз қалған 98-ін Zoom арқылы шақыртып алдық директорлерді, онлайн. Сөйтсек, өкінішке орай, ондай мектептердің көбісі 70-ші жыл,
соңғы бір нәрселер болған 80-ші жыл содан бері біраз мәселелер өзгеріс болып жатыр ғой енді бұл салада. Бірақ олар оны білмейді, өйткені оларға ешкім еш нәрсе ондай бермеген, және де бюджет арқылы көмек берілмеген дегендей. Содан біз көптеген мына эксперттерді шақырып, ол мәселені де қарастырып, құлақ естімейтін, шала көздер көретін әртүрлі қазіргі кезде заманына сай сондай балаларды, ерекше балаларды дамытатын құрал жабдықтар көп екен. Соның барлығын зерттеп шығып, және де әрқайсысынан, әр мекемеден біз заявка алдық. Соның барлығын бір жыл бойы барлығын таптырмақтай жасап, мына поставщиктарға шығып, арнайы баға сұрап, өйткені біз қайырымдылық жобалар болған соң, бұл бизнес не емес қой, предприятие. Соның барлығы реттеп, біз құрал жабдықтарын алып бердік. Енді 98 мекеме әр уақытта бір өздерінің кері байланысқа шығып, жеткен мына жетістіктерін жіберіп отырады. Балалар оқу қалай үйренді, бір нәрселерді осылай дамып жатыр деп біз оны ойлаған соң, көрген соң ойлаймыз. Бірақ сондай қарапайым да. Біз оны бірнеше ай талқыладық, Zoom арқылы кездестік, бір нәрселерін сұрастырып жаттық, өйткені барлығын көру мүмкін емес қой. Сол үшін онлайнда қиын болды да, бірақ олар бізге айтты. Біз ойладық. Жарайды, сөйлейді, бірдеңкені ұсынады, жарайды, мынаны толтырып жіберіңдер деді, біз толтырып жібердік, солай қалады деп. Ал енді фуралар келіп, мына үлкен машиналардың есіктері ашып, ана қораптарды шығарып жатқанда біз ойладық, мынау не деп, Қазақстан халқына заявка бердіңіздер ғой, сол құрал жабдықтар келіп жатыр дегенде біз сенбедік дейді. Мүмкін емес. Біз анау ауылда отырмыз, мынандай мәселе келу мүмкін емес. Оның барлығын ашып, бізге мамандар үйретіп, бәрін реттеп көрсетіп, енді біз балалармен осы. Ана балалардың қуанған дейді, олардың ата-аналары қуанған дейді, көп ата-аналар жылап айтты дейді. Біздің мынандай ерекше балаларымызды мемлекетімізге керек екен ғой деп. Яғни көзден таса қылмай, оларды назарға алып, оларға да жағдай жасалған ата-аналар үшін үлкен бақыт қой. Өйткені көп ата-аналар үміттерін үзетіп, былай айтқанда, өйткені балаң өзге балалармен, өзінің қатарластарымен бірдей деңгейде бола алмайды, қалай болады деп. Ал мемлекет тарапынан осындай қолдау білдіріліп, осындай керемет жомарт жандар көмек қолын созған кезде, оларда бір үміт сәулесі пайда болады іште. Демек, менің де балам осындай бір қоғамның бір кірпіші болып қалануына жақсы бір мүмкіндік болады деген сияқты. Олар ата-аналары жалпы мен түсініп, енді кездесіп түсінгенім, олар айтады, біз енді өмір бойы өмір сүре алмаймыз ғой, бір уақытта кетеміз. Мына баламыз қалай болады, арғардай өмірі қалай болады деп уайымдайтынбыз дейді. Енді біз ол уайымды ұмытамыз. Өйткені менің балам мына түймесін өзі түймелеу үйренді дейді. Төсегін өзі жинау үйренді. Бір балам мына машинкамен тіге береді, сөйтсем басқа нені нетпейді дейді. Осы ұнайды екен ғой оған тігу дейді. Біз білмедік дейді. Ертең бір тігінші болып жұмысқа орналасса да өзінен өзі тауып жейді дейді. Соған олар қуанып жатыр. Енді біз жалпы мақсаттарымыз да сол ғой, енді сондай өзгерістерді енгізіп, мына экономически активный дейді ғой, енді да, әр адамның өзінің бір мына жұмыс тауып, өзінен өзі тауып жатса, ол да жақсы. Ал енді ол дамып, ертең күні жұмыс істеп, салық төлеп жатса, ол мемлекетке қандай керемет. Осындай мәселені қарастырамыз. Сол енді бізде жалпы тағы бір жобаларымыз бар білім саласында. Ол мына білім инновация лицейлерімен Желкен Foundation деп, олардың да енді қорлары бар. Мына форо сияқты оператор, бірақ бұл жерде кішкене басқалауда. Мына Алматы облысының әкімі өздері бізге ұсыныс жасаған болатын.
мына екі облыс, бір облыс бөлінді ғой, Алматы облысы. Қазір енді Жетісу облысы мен Алматы облысы. Көптеген инфраструктура Жетісу облысының орталығында қалып қалды. Біз енді Алматы облысы қазір оның барлығын реттеу үшін мына 8 мектеп Қонаев қаласында және де 42 мектеп жақын аудандарда, ауылдарда біз талдап неттік, өйткені білімдерін кішкене арттыру мәселесі бойынша үлестеріңізді қоссаңыздар деп. Жалпы 50 мектепке біз 3 пән кабинеті бар: физика, химия, биология. 50 мектепке 150 кабинет жасап берген болатынбыз құрал жабдықтармен. Және де білім инновация лицейі өз методологияны мына мектептерге енгізіп жатыр. Олардың енді конкурс болды, бюджет тарапынан өздері қатысып, өздері жеңіп, осы методологиясын енгізіп жатыр. Және де ары қаратай менторствосы бар. Қазір ол жақта да біз үлкен бір кездесуіміз болды. Ол жақтан да білім басқармасынан келді, Алматы облысының және де 1-2 директоры келді, 1-2 мұғалімі келді. Өздерінің енді кері байланысқа шығып, қандай өзгерістер болып жатқанын айтып жатыр. Өте жақсы сондай нәтижелер беріп жатыр. Өйткені балалары қазір олимпиадаларға қатысып жүлдегерлер болып жатыр да, жақсы орындарды алып жатыр. Енді мына біздің Қарағанды облысы тура осындай ұсыныс болған. Ол жерде 86 мектеп. 86 мектеп осындай 3 кабинеттен 3 пән: биология, химия, физика. Біз құрал жабдықтарын алып беріп жатырмыз. Олар да өздерінің конкурстарын жасап, бюджет тарапынан және де сол Желкен Foundation өздері қатысып, биыл мен бірге методологиясын қазіргі 86 мектепте енгізіп жатыр. Ол жақтан да келіп, білім басқармасынан директор 1-2, мұғалімдер келіп айтып жатыр. Мына біздің балаларға беріліп жатқан өзгерісте ата-аналарына трансляция болып жатыр дейді. Біз айттық, қалай деп едік, өйткені олар айтады, біздің халқымыз бұрын көп келіп, өздерінің мына нелерін айтып жатқан болады дейді, критикасын, басқа да мәселе көтеріп жатты дейді. Бірақ заң бойынша олар мықты дейді, біздің халқымыз тұрып жатқан Қарағанды облысы, білімдері бар, олар заңмен айтады дейді. Қазіргі кезде олар айтады, біздің балаларымызға мынау жасап жатыр, менің балам өзгеріс былай, менің балам үйге келіп осындай әңгімесін айтып жатыр, жақсы. Мемлекет тарапынан бізге жасалып жатқан өзгерістер бізге ұнап жатыр дейді. Мына халықтың градусы да кішкене төмендеп, жақсы кері байланыс болып жатыр. Ол да бізді қуантты. Бізде бір ойларымыз бар, жақсы осы жоспарларымыз да бар. Мына бізде әр өңірінің өзінің спецификасы бар. Мысалы, оңтүстікті қарасақ, Түркістан болсын, ол жерде ауылдарда мына шағын жинақы мектептер жоқ. Ол жерде барлық мектептерлер толы, 2-3 мендік мектепте, балаларымыздың саны да толы, мектептің нормасынан асып жатқан да болып жатыр ондай мәселе. Ол жерде білім мәселесінде саласындағы жобаларды басқаша қарастыру керек. Өйткені оңтүстік пен солтүстік Қазақстанның білім саласындағы мәселелер әртүрлі. Осындай да жоспарларымыз бар, енді ол алдында тұрып жатқан жоспар. Мына президентіміз айтқан болатын, тек қана білім емес, балалардың демалыс мәселесі де қарастыр. Ол енді жаздық демалыс. Балаларға ең қажет нәрсе. Министрлігі бізге айтқан ұсыныстар болған. Ғани Бектайұлы да өзі мына мемлекет тарапынан бюджетімізден бөлініп жатыр, бірақ барлық балаларды осы жаздық демалыспен қамту мәселесін реттеу мүмкін емес. Сіздер тарапыңыздан қандай болады үлес деп? Қандай қолдау білдіре аласыздар деді ғой.
біз айттық жарайды қарастырайық деп. Содан бірнеше өзіміз шектеу қойдық. Біз айттық жарайды. Бірақ біздің жазғы демалысқа баратын балаларымыз міндетті түрде ауылдық мектепте оқып жатқан бала болу керек. Сонда бір ақпаратты таратып отырғанда бір журналист Астанада жұмыс істейді екен, маған айтты, неге тек қана ауыл? Мысалы дейді, мен жалғыз басты анамын, менде 4 балам бар. Астанада тұрып жатырмын, бірақ жаздық демалысқа лагерлерге жіберу менде ондай мүмкіншілік жоқ. Айттым, мен сізді түсінемін. Өзімде жалғыз басты ана болған соң мен оның барлығын түсінемін. Бірақ қараңыз, сіз жаздық демалысқа жібере алмадыңыз ба, бірақ енді сізде демалыс күндеріңіз бар. Демалыс күнде сіз балаларыңызды алып паркке бара аласыз. Кафеге барып пицца алып жей аласыз. Дұрыс айтасыз. Бір мультик алып бара аласыз. Мысал деймін. Кинотеатрларға бару мүмкіндігі бар ғой, тым құрғанда. Ешқайға бармасаңыз да бір әр музейге кіріп шығасыз. Ауылдың балалары қайда барады? Оларда ондай мүмкіншілік жоқ. Тау-тасқа мініп. Сол үшін біз сондай шектеу қойдық. Қаланың балаларын біз жазды лагерге жібермейміз. Жаздық жолдама бізде тек ауыл балаларына. Тек қана ауыл балаларына. Және де біз мына аз қамтылған жанұя ондай мәселені қарастырмаймыз. Бізге балалар бірдей. Дұрыс айтасыз. Бірақ оның да бір стимулы болсын. Жақсы оқитын бала, жақсы спортта өзінің үлесін көрсетіп жатқан бала, тым болмаса өзінің мектебінің волонтері болсын. Сондай балалар, белсенді балалар болу керек қой. Сондай балалар жыл сайын біз 20 мың бала. 20 мың балаға біз жаздық жолдама лагерге жібереміз. Балдәуренге жібересіздер. Біз балдәурен болғанда енді бұл жерде серіктес ретінде 17 облыстың 17 білім басқармалары. Білім басқармасы бізге лагерді таңдап беру керек. Өздері таңдап береді ғой. Бірақ біз айттық, біздің лагерімізде тамақ мәселесі мықты болу керек. Дамыту программасы болу керек. Жататын жері, бассейні бар, қалғанда мәселесі барлығы қарастырылу керек. Бізге жай бай лагерь керек емес. Ең мықтыларын таңдап беріңіздер. Ол лагерьді барып өздеріңіз комиссия болып көріп, қолдарыңыз қойыңыздар. Өйткені осы жылы бізде қателеспесем 34 лагерь. Мен келісім шартқа отырдық. Барлық 17 өңірде. Оның барлығын барып көріп, инспекциялау жасап, біз үлгермейміз, ол мүмкін емес. Біздің енді жұмыс кішкентай ғой. Сол үшін олар бізге дәлелдеп береді, қолдарын қояды. Және де осы лагерді ұсынамыз дегендей. Біз ол лагермен келісім шартқа отырамыз. Ол әр лагердің өзінің мощності бар. Балалардың саны. Оларда да шектеулік бар ғой, өйткені өздерінің бір нелердің санаулы. Санапит нормалары бар. Соған қарастырып 20 мың бала осы жылы, өткен жылы, бірақ қатты уайымдайсың. Барлық жағынан тараптарының мына комиссия құрып, ана жақтан да, мына жақтан да жауапкершілікті жүктеп қоясың ғой, бірақ уайымдайсың. Мына әлеуметтік желіде жазды ашып қарасаң, ертеңгісін бір бала жылап жатқан көрсең, жүрегің дүр ете қалады да, ойбай, мынау біздің балаларымыз ба деп, мен уже сразу ол ссылканы өздеріміздің мамандарымызға жібереміз да, менеджерларға. Мынау кімнің баласы, мынау кімнің лагері, біздің неміз ба дегендей. Олар бәрін зерттеп шығады, содан маған ақпарат береді. Жоқ, Ләззат Алтынбек, уайымдамаңыз, біздің лагер емес. Құдай өзі кешірсін, дейсің да, бірақ барлық балалар енді біздің балалар ғой Қазақстанның. Бірақ енді біздің лагерь болса, ол уже үлкен жауапкершілік. Үлкен жауапкершілік, өйткені ертеңгі күні ата-ана не деп айтады? Вот, Қазақстан халқына жаздық жолдамамен жіберіп еді, бүйтті сөйтті деген сондай әңгіме болмасын. Содан біз бірінші жылы лагерлермен жұмыс жасағанда, біз оларға ақпарат бердік. Бұл енді жыл сайын болып жатса, келесі жылы, осы жылы
жауапкершілігімен барлық бонус нелермен балаларымызға жақсылап қарап бәрін реттеген балаларымыз риза болып қайтқан лагерьлермен келесі жылы жасап жатсақ келісім шартқа отырамыз. Ал енді бір какой-то проблемалар туындап жатса келесі жылы біз бұл лагерьді жолатпаймыз деп осындай талаптарымызды алдын ала қойған болатынбыз. Енді лагерьлердің барлығы жалпы көбісі 65% жеке меншік. Мемлекеттік лагерьлердің өздерінің де нагрузкасы көп, өйткені мына бюджеттік тарапынан тек қана мемлекеттік лагерьлерге жібереді ғой. Иә. Олардың бағалары да арзан. Қолжетімді ғой, былай айтқанда барлығына ортақ. Бірақ біз мына жеке меншік лагерьлерге айтайық дегеніміз, жалпы біздің бизнес өкілдерінің жауапкершіліктері мол. Барлық қолынан келгенше нелерін балаларға жасайды. Мүмкіншіліктерін, условия барлығын реттеп қойып жақсы жасайды. Мен айтайын дегенім, мына 2 жыл бойы біраз лагерьлермен істеп жатырмыз. Жалпы вот бизнес тарапынан жасалып жатқан лагерьлерге ризамыз. Бағалар қымбаттау болса да, біз өзіміз ақылдасып, біраз скидкаларын сұраймыз. Өйткені бұл енді айтамыз ғой, бір 10 баланы жіберіп жатқан жоқпыз. Мысалы, бір лагерьға 1000-даған бала жіберіп жатырмыз. Ол да енді мына несіне қарау керек дегендей, осындай келісім шарттарға отырып, бірақ фото-видео отчеттарын, барлық қандай өткізіп жатқан бағдарламаларын, қалай демалдырып жатқан мәселесін бәрін бізге жібереді. Өйткені біз барлығын келісім шартқа енгіземіз ғой. Соның барлығын қарап отырамыз. Видеоларын, балалардың ризашылығын, қандай не болып жатыр, оның кері байланысты алып отырамыз. Және де біздің өзіміздің қорымызда мына центр анализа и мониторинга деген өзіміздің орталығымыз бар. Анализ және мониторинг жүргізіп жатады барлық жобаларымызды, барлық бағдарламамызды. Өздерінің графиктары бар. Сол график бойынша біздің менеджерлеріміз өңірлерге барады. Міндетті түрде енді әр мектепті демесек те бір өңірде 2-3 мектепті міндетті түрде қарайды. 1-2 оңалту орталықтарына қарап шығады. Мына арнайы мектептерімізге де барып шығады. Мына лагерь істеп жатса да, істемей жатса да, мысалы, сондай болып қалады ғой, сезон оған қарамастан кіріп шығады. Соның барлығын қарап реттеп бізге кері байланысқа бүкіл справкасын жазып береді, қандай жақсылық болып жатқан, қандай кемшілікте болып жатқан тоже иногда болып нетеді. Ол да бізге керек. Жобаларымыз көп қой, 103. Ірі бағдарламамен жобалар. Бұл енді әлеуметтік жобалар. Мысалы деймін да. Мына бізде депутаттарымыз, мәжіліс депутаттары жиі өңірлерге барады. Жиі өңірлерге барғанда міндетті түрде ұсыныс ретінде біз айтқанымыз, міндетті түрде графиктеріне логистика бойынша енгізіп барып жобаларымызды көріп шығасың. Барлық тарапынан жобаларымызды барып кіріп көріп жатқан адамдар, бұл бірінші ақпарат, екінші қандай өзгеріс ел ішінде болып жатқан, ауылда, өңірлерде. Үшінші мәселе, сол біздің объектілердің ішінде істеп жатқан мамандардың жалпы қандай тағы ұсыныстар бар, қандай тағы проблемалар бар. Өйткені көп жерде заңнама мәселесі құрал жабдықтарды алып беріп жатыр, жаңа нәрселерді реттеп жатырмыз, методология енгізіліп жатыр да, бірақ заңнама мәселелерде сол реттеліп жатқан, жүріп жатқан жобаларда мамандар біледі. Олар айтуы мүмкін. Мысалы да, депутат мырза, біз қазір мына оңалту мәселесін реттеп жатырмыз. Бұл жерде мынандай сәйкес келмей жатқан мәселе бар. Немесе қазір мультидисциплинарлық комиссиялар болса, 2-3 ведомстволар қосылған. Сонда мынандай заңнаманы реттесеңіздер дегендей ұсыныс. Депутат бірінші елдің өзгерісін, қандай жақсылықтар жасалып жатыр, қандай әлеуметтік мәселе шешіліп жатыр, және де оны тағы үлесі қосу үшін қандай сұрақтар болып жатыр екен. Сол қандай заңнама дегендей осы ақпаратты жинап, және де өзінің жұмысына алады. Оны да сенат депутаттары, мәжіліс депутаттары қазір қолдап жатыр. Міндетті түрде өңірлерге барғанда осы 25 жылдан бастап мен ойлаймын
барып шығып жатады. Жалпы ақпарат келіп жатады. Кейбір мәжіліс депутаттар мысалы барып көріп жатады жобаларымызды. Ол да бізді қуантады. Өйткені кейбіреу SMS жазады, кейбіреу звондайды, кейбіреу кездесіп қалғанда да айтып жатады. Ой, біз андай өмірге бардық, осындай жобаңызды көрдік, мықты екен. Мұғалімдерден сұрадық, жағдайлар қалай, мынаның барлығын үлгеріп жатсыздар ма дегендей осы айтып отырады да, ол да бізге керек. Енді көбірек ақпарат таралып жатқанда дұрыс. Өйткені қазіргі кезде әлеуметтік желіден ашылып қалсақ, теледидарды қосып қалсақ, барлығы жаман. Негативке толып қалды. Барлығы жаман, барлығы не, ол да ондай болмау керек. Жаман дей берсек, барлығы жаман болады. Бір жақсы мәселені көрсетіп жатсақ, ол да жақсы ойға толтырады. Дұрыс айтасыз. Бізде жеде жақсылық жүріп жатыр екен ғой, бізде мына дамыған елден қалыспай жатыр екенбіз ғой дегендей. Бізде көбіне айтылмай қалады ғой, қысқалып қояды. Кейбір журналисттер айтады, мен айтамын, неге мына мәселені көрсетпейсіздер? Ой, оның атын атамайық, жәрдем беріп жатқан мына спонсорларымыз бар, олардың атын атамайық, өйткені ол реклама. Мен айтам, бұрын әжем айтушы еді, жақсылықты жарысып айту керек деп. Дұрыс айтасыз. Жақсылық істеп жарысайық дейді ғой. Бұл жерде оны жақсылықты істеп жатпасаң да, ол жақсылық туралы біреуге айтып берсең де уже жақсылық да. Соны мен айттым, не деген қазір тенденция болып кеткен, бәрі өзгеріп. Өйткені көптеген балаларымыз мына ақпаратты дұрыс қабылдау әлі қабілеті жоқ. Жаман нәрселерді көре береді, олардың миыларында осы жаман нәрсе қалыптасып тұра береді. Ондай болмау керек. Соны қазіргі кезде қуантып жатқаным, мына жақсы подкасттар шығып жатыр екен. Мен айттым, не деген керемет. Оның барлығын қарап шықсам, енді жақсы подкаст деп баған не беріп жатады рейтингтер. Қарап жатсам, сіздер сияқты барлығы жастар жасап жатыр екен. Ол да мен қуантады. Мен айттым, мына бізде сана сезімі сондай жақсы дамыған жастарымыз жасасын. Рахмет көп. Соны өзім қуанам. Білмеймін, мен осы қайырымдылық саласында біраз жылдар болды жүріп жатқан. Өзім біраз уақыт істеп кетіп те қалған болатынмын. Ойладым, жарайды, енді қолымнан келгенше, енді білімде және басқа нелерін үлесімді қосып реттедім, енді басқа салаға да барайын деген. Жоқ, қайта осы салаға. Жүрегіңіз тартып тұрады демек. Білмеймін, осылай жол түсіп тұрады да, ойламаған жерден жоқ, бармаймын деген жерде де болды, бірақ осы салада. Демек, сіздің өмірлік миссияңызда дәруіш болып, жаңа айтып жатсыз ғой, мына қаладан келдім, ана қалаға барып жатырмын, ертең келесі қалаға барып кездесуім бар, балалармен кездесем, біздің қордың атынан ұсынылып жатқан жаңағы дүниелерін табыстаймын деп, күтіп отыр оларды тағатсызданып. Яғни сіздің, мен ойымша ойлаймын, миссияңызда ол бір дәруіш болып, халыққа жақсылық істеп, соларды бір өзіңіздің ерекше махаббатыңызбен баулу шығар деп. Қазақстан халқына қоры қаражатты қайдан алады? Кім қаржыландырады? Енді ол түсінікті жарайды. Білім саласын тұрақты дамыту қорына қандай қаражат келіп жатыр, қандай мақсатта басталды олар, STEM академиясының миссиясының қандай екен? Қазақстан халқына қорының үлесі қандай? Дәл осы жобаларда сосын кім қаржыландырады? Енді жаңа сіз айтып өттіңіз, мемлекеттік емеспіз біз. Біз кез келген уақытта жабылып қалуымыз мүмкін деп. Қайдан шығып жатқан қаражат? Бұл жерде енді біз білеміз ғой, бұл қордың бастамасын, тарихын мен енді жүрген жерде айтып жүрем. Мына өкінішке орай мына 22-ші жылы қаңтар болды. Қаңтарда осындай қиын оқиға болды. Сол уақытта біздің президентіміз өзінің үндеуін жасады, және де айтты, әлеуметтік мәселелер шешілмей жатқаны көп, бірақ Қазақстан халқына көмектесетін бір қор болу керек деп ұсыныс жасаған болатын. Және де мына атауы да солай болып кетті, Қазақстан халқына.
жақын болу ғой. Иә, енді екінші мәселе, әр қор ол қаражатты болу керек деп ол мемлекет басшысы ірі компанияларға үндеу жасады. Бөлек. Енді сіздер өстіңіздер, дамыдыңыздар, бірақ әлеуметтік мәселелер шешілмей жатқан проблемалар көп, үлестеріңізді қосыңыздар деп. Әрине сол кезде әр ірі компания өзінің жауапкершілігін сезініп, жалпы бизнес қашан дамиды? Мемлекет дамып жатса, халқың дамып жатса, бизнесің де дамып жатады. Енді халқыңның ол потребитель ғой енді, иә? Жағдай болмай жатса, сен қалай бизнесің дамиды? Бірақ біздің компаниялардың, жалпы бизнесмендердің жауапкершіліктері бар. Социально ответственный бизнес дейді ғой, әлеуметтік жауапкершілігі бар. Олардың ірі компаниялары жалпы барлығы өздерінің мүмкіншіліктерін қарастырып, бюджеттерін қарастырып, қаражат бөле бастады. Ол бізден көп кім деп сұрап жатады, мен айттым, ол компаниялардың барлық аттарын жаттап алу мүмкін емес. Өйткені мына біздің Қазақстан халқына ресми сайтында міндетті түрде батырмасын барып, кіріп, ашып көрсеңіздер тізімі бар. Бүкіл компаниялардың тізімі және де берілген қаражаты. Қазақстан халқына қорына үлесін қосқан ержи компаниясы бар, мысалы деймін да, халық компаниясы бар, көп компаниялардың барлығын тиын-теменіне дейін қанша қаражат берді, барлығы жазылған. Біз міндетті түрде әр компанияның алдында есеп нені береміз, отчет. Ол жерде барлық тиын-тебеніне дейін жазылып тұрады. Қандай жобаға, қандай мекеме, қандай қаражат, кіммен келісім шартқа барлық отчеттерді беріп отырамыз, міндетті түрде. Үтір нүктесіне дейін көрсетеміз. Үтір нүктесіне көрсетеміз, және де барлық келісім шарттар бізде реестріміз бар, сайтымызда. Ол жерде барлық келісім шарттар бізде енгізілген PDF форматта. Неге? Өйткені кез келген адам қоғамда, мысалы, қызық қой, Қазақстан халқына қанша қаражат түсіпті деп ашып көре салады. Мынандай компаниялар үлесін қосып жатыр екен ғой, ақшасын аударыпты екен ғой, әлеуметтік жауапкершілігі бар екен ғой дегенде. Ашық доступта тұр ғой сіздердің. Екінші мәселе, ол қаражат қайда жұмсалып жатыр дегенде, келісім шарттардың реестрі бар. Қандай тамаша. Ол жақ батырманы бастаңыз, осы 3 жылда қаншама келісім шарт, кіммен келісім шарт, қандай суммаға, ол қандай жоба, қай мекемеге, адресін бәрін, қолын, барлық печаттарымен скан-версиялар бар. Ол жерде саналы ғана келісім шарт жоқ. Ол тек қана мына біз дәрі-дәрмек алып береміз ғой. Сол жерде ерекше бір дәрі-дәрмектер бар. Ол жерде пациенттердің аты жөндері бар. Жеке ақпараты. Жеке ақпаратты біз пациент рұқсат бермегенше тарату заңмен шектелген. Сол үшін біз ол нені келісім шартты біз реестрға кіргізбейміз, бірақ ол келісім шарт бізде неде өзіміздің бухгалтериямызда және де өзіміздің архивімізде тұрады, міндетті түрде. Өйткені бізде жыл сайын аудит өтеді. Аудитті жыл сайын бізде Ernst & Young компаниясы жасайды. Неге Ernst & Young компаниясы? Өйткені олардың мына әлемдік рейтингтары бар. Олардың қорытындысы, аудит отчеты, әлемдік басқа компаниялар қабылдайды. Өйткені олардың өздерінде нелер бар да, уровеньдер бар. Біз көптеген шет мемлекеттердің заводтарымен, мысалы, келісім шартқа отырамыз ғой. Олар бірінші аудитті көреді. Ол аудиторлық отчет есепте біздің сайтымызда енгізілген. Кез келген адам аудиторлық отчетты жақсы білетін,
қарап шығу мүмкіншілігі бар. Пожалуйста. Одан бөлек бізде жарты жылдық отчетымыз бар, финансовый бүкіл ақпарат, және де жылдық ақпарат, финансовый внутри біздің қорымыздың ішіндегі движениялардың барлығы. Оны біздің ірі донорлар қарап отырады. Сол үшін донорлар айтады, біз сіздерге ақшаны жібердік, бірақ ешқашан уайымдаған жоқпыз, өйткені барлық ақпарат сайттарыңызға кірсек, барлық ақпаратты алып отырмыз. Жалпы бізге жеке отчетты берулеріңіз қажеттілігі жоқ, өйткені біз барлық ақпаратты сайттан көріп отырамыз дейді. Ал бизнес өкілдері ақшаларын санау біледі, оны бақылауды біледі. Сол үшін осындай жұмыс жасалып жатыр. Мен айтайын дегенім, жаңа мына айтып жатырмын ғой, қаншама еңбек, қаншама маңдай тер, қаншама нерві бар, уайым бар. Бірақ жобаның аяғына келгенде, мына жобаға арналған біздің балаларымыз бар, ересектер бар, үлкен азаматтарымыз бар. Олардың қуаныштарын көргенде ойлайсың, барлығы бекер емес. Ұмытылып кетеді, шаршағанның барлығы ұмытылып кетеді, өйткені сен нәтижесін көресің. Менің жұмысым істеп жатқан ұнайтын, өйткені сен нәтижесін көресің. Нәтижесіз де жұмыстар көп болып жатады. Болады әрине, Да, бірақ бізде барлық жұмыс нәтижесін көресің. Өзім ойлаймын, Алла тағалама ризамын. Ниет қой бұл жерде. Әжем айтушы еді марқұм, Құдай жақсылықты адамдар арқылы жасайды деп. Мен Аллама ризамын, мені сол адамдардың арасынан өзінің жақсылығын тарататын адамды деп таңдап алғанына. Лайық көрді сізді. Осы жұмысым өзіме ұнайды. Көп уайымдайсың, бірақ нәтижесіне жеткенде қуаныштың көріп, өзің қуанасың. Уайым сейіледі ғой өзі. Мен әжемнің қолында өстім, әжем мен атамның қолында өстім. Әжем кішкентай кезімнен үйреткен еңбек, жұмыс. Өйткені әжемнің басты мәселесі, еңбектенетін адам ешқашан аш болмайды. Еңбектің наны тәтті дейді ғой. Олар айтады, қолынан барлығы келіп тұрса, ешқай жерде құр қалмайсың. Кішкентай кезімнен еңбекке үйреткенді. Сол стратегиясы бойынша әлі жүгіріп шауып келе жатырмын да. Бір кезде қатты қысылып қалдым. Өйткені келдім, кездесуде бір шай ішіп, әңгімелесіп отыр екен да. Ой, кешірім сұрайын, кешігіп қалдым деп отыра қалып, шайды алып, енді ішіп отырсам, қандай тема, қандай әңгіме деп сөйтсем, бізде бір қызық әңгіме болып жатыр. Ләззат Алтынбек, сізге де кезегі жетеді. Ал, айтыңыздар, дайындалып отырайын десем, айтады, әрқайсымыз өзіміздің хоббиларымызды айтып отырмыз дейді. Мен шайды да ұмытып кеттім. Менің миымда взрыв болды. Өйткені қанша ішінде бөліктері бар, барлық жерінен ақпарат іздедім. Хобби, қандай хобби, не айтсам екен, қандай... Өйткені өтірік айта алмаймын да. Өтірік айтсам, мен ойлаймын, түрімде көрініп тұр өтірік екенде, ұят қой. Сол үшін не болса да шынайы нәрсені айту керек та. Отырып, ойлансам, хоббиім жоқ екен. Хоббиің жақсылық жасау. Содан мен ойладым, мен өзім жақсы, жалпы барлығы жұмыс деп, жеке өмірімде хобби болмағаны, сонда мен қызық емес адам болғаным ба, жоқ басқа бір нәрсеге сондай қызықтық нетпеген, бөлмеген ба көңілімді деп солай ойланып қалдым да. Енді жүрген жерімде адамдардан сұрап жүрмін, сіздердің қандай хоббиларыңыз? Алматыға бардым сіңіліме, оған да сұрақ қойдым, сенде қандай хобби деп. Сөйтсем, өмір бойы сіңілім енді өзде 40-тан асқан қыз, бірақ білмеппін. Оның хобби, мына шеберханада жаңа айттық қой, гончарный. Соны ұнайды екен, сондай неге барып, ақысын төлейді ғой, сол жерде үйренемін дейді, соны жасап отырып, басқа бір әлемде болып отырғандай болып демалып деп. Мен ойладым, оказывается, мен сіңілім де білмейді екенмін, оның ондай хобби бар екенін де білмеппін деп.
сөйтсем менде басқа хобби жоқ екен. Менде жалпы бір нәрсені білмесем, мен білетін адамды іздеймін. Өйткені барлығын білу мүмкін емес. Оны сұрауда маған ұят емес. Мен шынын айтам, мына мәселені білмеймін, маған айтты, сіз жақсы білесіз, ренжімесеңіз, маған айтып берсеңіз. Келген адам көмек сұраса, жоқ деп айта алмаймын. Қолымнан келгенше көмектесем. Мен айтам, менде мынандай ғана мүмкіншілік бар, бірақ осы мүмкіншілік аз ба көп па, бірақ қолымнан келгені осы деп. Өйткені менің әпкем бар, ол енді өзі бір сенсей мен үшін. Ол айтады маған, әртүрлі ситуациялар болады. Бірақ сен басшы ретінде бұл ситуацияда ойлану керек. Ал мен осы кісінің орнында болсам, осындай қылық жасап қойсам, менімен қандай шешім маған қабылдаса екен деп сен өзің ойлайтын едің дейді да. Тура сол шешімді қабылда дейді. Енді басшы болып жатқан соң, адамдармен жұмыс істеп жатқан соң, әртүрлі нәрселер болады ғой. Сонда бір косяк болғанда да ойлайсың, так, мынаны, сосын ойлайсың, Ләззат, сен оның орнында болсаң, сен осылай жасап қойсаң, сен қалай не күтер едің басшыңнан деп. Бірақ мен ойлаймын, мына жұмыс деп көп уақытта балаларыма, өзімнің балаларыма көңіл дұрыс бөле алмадым ба дегендей. Менің енді шүкір мамам бар, әпкем бар. Олар енді маған көп көмек көрсетті. Қолдау жүрді. Қолым тимей жатқан жерлерде олар да көмектесіп, мына мектепте ата-аналар жиналысына үлгермей жатқан моменттер болды, сол моментте барады. Сонда енді мен ұлыма да айтамын, саған сен бақыттысың, сенде енді жарайды, мен анаңмын, менің орын бөлек болса да, сенің екі өзінің өмірлік періштең бар. Біреусі сенің апаң, әжең қазіргі кезде, и менің әпкем, ол сенің екінші мамаң сияқты деп. Ол кісілерге ризамын, өйткені олар айтады, мамама таныстар сұрап жатады ғой, Балжан апа, қалыңыз қалай, Ләззат қалай деп. Ол кісі айтады, ой, білмеймін. Олар айтады, ана күні телевизордан көрді. Ой, мен де телевизордан көрем. Оны мен ел үшін туып берген. Біздің Ләззатқа елдің проблемасы болды. Барлығын тастайды, жүгіріп кетеді. Өзінің проблемасы дегенде қолынан түк келмей қалады да. Әртүр елдің проблемасы болды. Барлық күшін салып, оны шешпегенше қоймайды деп. Осындай енді өзімнің нелерім бар. Бірақ ойлаймын, әр адамның өзінің бір әжем марқұм айтушы еді, шыр етіп дүниеге келгенде маңдайында жазылып тұрады, өмірлік жолы деп. Сол өмірлік жол солай жазылған шығар. Мүмкін сіздің сол өмірлік жолыңыз сол жақсылық жасау, және сол сіздің хоббиіңіз шығар деп ойлаймын. Бүгін өзі керемет бір жайлы сұхбат болды, душевный вечер дейді ғой, былай айтқанда, бестің шайының басында отырып алып, керемет әңгіме айтатын кеш болды. Сізге көп рахмет. Негізі дәл қазіргі уақытта адамның өмірінде ең бағалы, ең қымбат ресурс уақыт. Уақыт сондай тапшы, біз бір-бірімізбен сөйлесуге де уақыт таппай жатамыз кейде. Жұмыстан шаршап келеміз де, шайдың басына жиналған кезде тез тамағыңды ішіп болып, ұйықтап қалғың келеді, бір тынығып қалғың келеді. Сосын ойлаймын ғой, демек біз сондай уақытқа жеттік, бір-бірімізге уақыт бөле алмайтындай деп. Сондықтан бүгін біз үшін, көрермен үшін өзіңіздің алтын уақытыңызды бөліп сұхбатқа келіскеніңізге көп рахмет айтамыз. Бүгін өзі бір қызық жағдай болды. Лаура Алтынбекқызы мен Ләззат Алтынбекқызы бүгін бір дастарханның басында, дейікші, бір үстелдің басында подкастқа жиналды. Білім саласындағы керемет жобалар талқылап тастадық. Сәтті жобаларыңыз көп болсын деп айтқым келеді.
халықтың да оқушылардың игілігі үшін жасалып жатқан еңбектеріңіз тек қана табысты болсын, халықтың, көрерменнің, оқушылардың, ата-аналардың тек қана махаббатына, ыстық ықыласына бөленіп жүре беріңіз. Сол сіздің ең үлкен наградаңыз болсын.